Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Бакс KZ және менің қасымда Мәке отыр. Амандасып қой, Мәке. Ассалаумағалейкум. Бүгінгі видеода біз ренжіме, қазір шақырамаймын. Бүгінгі видеода біз битва отряд режимінде, яғни Калахари картасында топ 1 алуға тырысамыз. Яғни, достар, бізде рейтинг ойнауымызға болатын еді, бірақ та Мәкенің бұрынғы аккаунты банға кетіп, банға дегенде біреулер ұрлап кетіп, и содан соң біз ботский аккаунтпен, енді ботский аккаунтпен ойнап жатырмық. Сондықтан да классик ойнасақ, боттар шығады, сондықтан да битва отрядты ойнайық деп шештік. Ендеше кеттік. Пауза, пауза уақытша. Достар, жалғастырамыз. Бізде бірінші карта. Бұл қандай карта? По-моему, завод. Жалпы, завод картасы өте үлкен, өте өте үлкен дегенде, басқа карталармен бірдей, басқа карталармен бірдей, бірақ көбінесе осы Калахарида заводқа түседі адамдар. Коронавируспен ауырып жатырмын. Коронавирустың темасы қазір бітті ғой, родной. О. Ой, оттяжка қайда? Міне, міне. Менде Міне. пинг, менде пинг, менде пинг. О, Хорош. Оттяжка. Хорош, хорош, хорош. Добивать етіп. Добить етіп таста, добить етіп таста. Мен аптечка қолдану қажет. О, мау. Сейфқа кір, тығыл, тығыл, тығыл. О, родной, мынау мына жақта жүр ғой. Отыр, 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 астында, астында. Ойбай, шешеңнің ауыз күйіні! Давай. Ойбай, шеш. Давай, ой. Мә, талпақ алып едім, достар. Негізі мына достарымызды танымаймыз. Все. Жай адам емес екен вообще, көмектес дегенді білмейді. Малдар деп микрофон қосып айтып жүрші десем. Малдар. Давай, помоги, помоги мне. Әйбе, осындай горизонтте болмай кетеді десей. Достар, егер де битва отряд ойнайтын болсақ, өзіміздің нағыз достарымызбен ойнайық. Иә, әйтпесе битва отряд жалпы танымайтын адамдармен ойнасам, бір жағынан қиын болады, өйткені дұрыс әңгіме де айта алмайсың дегендей ғой. В общем, біреулер көмектеспейді. Жалпы, мен көмектесейін деп едім бағана, бірақ қайда кеткенін дұрыс білмей қалдым адамның. Мынау кім? Андрейді көріп жатсың ба? Андрей бүгін нешесі? Андрейдің шешесі. Гуччи флаг, флаг, омниктер флаг, флаг деп қойса. Йо. О, победа. Лампа, лампа екен аты. Мынау. Базар жоқ, крысовать етіп өлтіреді екенсің, родной. Крысовать етіп атып жатыр. Oh my God. Oh my goodness, motherfuckers. Десерт Иглды атсамасақ та, өтірік болсын, ала салайық. Құрметті достар, көріп отқан шығарсыздар, кейбір адамдардан қалған нормально ойнап. Достар, айтпақшы, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, басуды ұмытпаңыздар, өйткені менің каналыма кірсеңіздер, қоңыраушаны бассаңыздар, видеоларымды өткізбей көре аласыздар. Және де Бакс промокодын 1xBet-ке жазсаңыздар, сізге 0%-пен жеңіл болады. Олай қума, қума, бюджетін қырып тастайын. Ох. Ойбай, шешең! У, зажим сила дейсің ғой. Дейсің ғой. Ешқандай ғана. Фаза. Мен килімді. О, міне. Шықты аламын. Бля, мен нормально бір гол жасайтын едім, просто көтеріп алып. Нормально, нормально, нормально. О, бауырым жүр екен. Каменама блек, чуманама трек. Ана жерде атысып жатыр, барайық. О, міне же. Давай, бастан, бастан, бастан. Ай, пуш. Мен И, красава. Қарапайым зажим ғой біздікі. Томсон алып алғансың. Бакс. 2-де 0, нормально, нормально. А чё? А. Двухстволка алайық, нормально. Жалпы, соңғы жалпы мен винчестермен вообще ойнай алмайтынмын. Мен ойнайтын дробаш и Томпсон. Ал винчестерді, жалпы, екі винчестерді алып алып ойнаған дерзко да. Бір жағынан біреусін атасың, сразу екіншісін ауыстырасың. Мысалы, атасың, атасың, оқ бітеді сразу. Ол, оп, міне. Бірақ екі винчестер болса теріс кететін еді вообще. Құрметті достар, біз мына Free Fire'ды бірінші рет түсіріп жатырмық негізі. Шыны керек. Шыны керек, мен бірінші рет емес, мен каналыма қанша үш па сондай видео шыққан. Ой, бля. Осылай ғой достар, в общем. Киллер деген ұқсап мал екен. Айбай! О, жүгір, жүгір. Мына Андрей мен Ливел деген дос ау. Давай, граната лақтыр, граник, давай. Давай, давай. У, аптеш қолданып үлгердім. Үлгермесем егер бір жағынан жаман болатын еді. Не болатынын түсінген шығарсыздар. Бөлем. Давай, давай, делай. О, шмо. Мен аптеш қолданып алуым қажет. Давай, Досымыз атшы. айырады. Ой, Досымыз айырды. Хорош, хорош, хорош. Досымыз Андрей айырып тастады. деген әйтеуір криса айтады. Андрейдің шешесі. Бүгін 29-ы, яғни Андрейдің шешесі десе. Өтпей қалды, родной. Өтеді, өтеді, кейбір балалар өтеді, кейбір балалар өтпейді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Сенің прикол айта алмайтын досың дейсің ғой. Мен екі дос аламын деп ұмытып кеттім ғой. Бәрін стенка, броня. Шай ойнайсың ғой, короче, ойын. Ойбой, бірінші орында Андрей отыр. Неме? Құрмет, Қалай сонда оның урон менен аз, бірақ ол вообще өлмепті. Ей, сәлем жақ. Ойбай, шегін ауыз. Ой, не қойып Қорыққаннан екі стенка. Е, мен алып, киллімді алып кеттім. Ой, родной, ништяк. Килл алып кетті. Ой, мыналар не қорқып стена қоя береді, мал. Ей, белгілеу, алу. У, әрең, әрең, әрең. Зажиммен өлтірдік. Зажиммен өлтіргенде көтеріп алуы мүмкін горизонтальмен. Сондықтан давить еткен дұрыс. Е, мына жерде техничный өтіп кетті қасынан, прикинь. О, не, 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 арамы. Ей, О, болды, айырдық. Бұл оңай болды. Жалпы екінші картка түсірейік па? Түсірейік, түсірейік. Давай, давай. Екі картка түсірейік, жай ма? Бұл енді екінші карткасын Бермудта өткізейік. Айтпақшы, достар, жалғастырайық. Бізде кеше ғана әлем чемпионаты, Free Fire бойынша чемпионат болды, финал. Және де финалдан өткен Шер командасын, гильдиясын біз шын жүректен құттықтаймыз. Өзімнің атымнан дегендей. Өйткені Шер деген бір жағынан шешендер, біздің өзіміздің түрік бауырларымыз және eSports Origin командасы Қазақстаннан шыққан, өздері бар күшін салып, Қазақстанның атын танытты. Соларға да үлкен рахмет, алғыс білдіреміз. Бізде Бермуда қойдың ба? Иә. Бермуда. Енді ода Бермуд жалпы ойнауға оңай мен үшін. Халахаридан О, бар. қай мемлекеттің баласы? Чужой дейді. О. Жігіттерің өсіп кеткен. Біз үш адамға қарсы ойнаймыз. Жалпы бұл нечестно десек те болады. Ойбай, қазір көбінің бас жасап кетті. Чё-то күтеміз до конца. Ой, аптеш қолдан ба? Тактикамен. Тактикамен, былайынан, зажиммен атамын. И сосын мен оң жақтан атады. Біліп тұрмын. Хорош. Оң жақтан менің бүйтіп атамын. И осылай қарап зажиммен вообще қайтып кетпеді, ренжімеңіздер. Мені бот деп айтпаңыздар, өйткені мен ботпын. Эмоция жасап қойса. Давай, давай. Дигл, Дигл. Құрметті достар, сіздерге қандай оружие ұнайды және қандай оружиемен ойнаған Маған ұнайды? негізі жалпы Томпсон, өзіме Томпсон және де Драваш ұнайды. Соңғы кезде Винчестер қатты ұнап жүр. Ал өзіңе қандай оружие ұнайды? Немене ол Винчестер деген? Винчестер М1887. Драваш. Сол ма ұнайтын? Жалпы соңғы кезде ұнап жүр деймін, жалпы қатты ұнамайды. Біз маған үйдеді. Негізі онсыз да мықты оружие ғой ол Винчестер деген. Бір досымды құлатты. Жаман бұл. Мәке, мәке. Ба-ба-ба-ба! Ей, красавчик. Уа! Өзім бабам қысады ғой. Сейф қатыл қайда? Ой, А, көрдім. Блин, стенка жоқ. О, пидор. Давай, әруақ, вич, бегвич. Әруақ, әруақ, әруақ. Ойбай, шықты мынау. Қой құрсын, не. Дұрыстап ойнау қажет. Ой, молодец. Мен қуып жүргенде досым килл жасап тастады. Нормально. Маке көрдің бе, менің атым шықты. О, Винчестер алайық бізде. Винчестермен бұл жолы ойнамай ақ қояйын. Бұл жолы дальнийге АК-ны алғым келіп тұр, бірақ тым көп, қымбат. Одан да Фамас. О, Фамастың біреуін. И сол. Қарлар еріп жатыр не бала. Комментке жазыңыздар өздеріңіз жайлы, және комментарий жазып өз пікірлеріңізді жазыңыздар. Бұл видео ұнады ма, ұнамады ма, қай жері дұрыс емес жайлы. Вообще дұрыс емес жайлы. Не болса да. Родной, чё там? Қайда, қайда? Мен вообще бір килл қалдым да. АФК ма ол адамдар? Опа, мына жерде шықты ғой. Қайдасың, алло, родной? Шықса, кірсіп етпей айыра салайық. Тып-тыныш көтін бересі. Мә, айыршы деп. Ей, дөңгелегім кетіп қалды, сезім қалды. Жоқ, жер жетіп кетті. Бармайықшы, бармайықшы, зонадан күтіп алайықшы. Давай, бірге тұрайық. Қосылады. Давай, зонадан өлсін. Бір-ақ адам бар. Сен сол жақты қара, мен оң жақты қараймын. Пайда сен жақтан келеді ғой. Терезеден келсе, ана жақта. Білмеймін. Мен жақтан келдім. Бам, бам. Бам, бам. Бастан қалай өтешті. Не деген тактика? Күтіп алу деген. Жалпы горизонталь деген жақсы зат, бірақ оны бұл видеода алмай ақ қояйық. Бір жағынан, по-моему, арамдық қой. Мынау екінші катка, сухой жеңетін сияқтымыз бұларды. Ойбай ай! Ойбой, екі стенканы, стенкам бостан босқа басылып кетті. Просто стенканы былайынан ұстап жүгірейін деп жатыр едім. Байқамай басылып кетті. Мейлі, бір стенка бар. Ештеңе етпейді. Ай. О, атты. Ана көтін бос. Ойбай! Жаман істеп қойды. Алдың ба? Ана қоңыр домда. Снайпер, давай. Хорош. Арзалайын деген зат шығарып, Құдайға шүкір, келді. Ой, мына чужой үй өліп қалмаса болды. Сен бірінші өзіңді ойласаң. Біреудің баласын қайтесің. Мына байғұс құтқарайын деп жатыр. Эй, айналайын, давай, артса. Давай, бауырым, сал. Эй, Давай, делай. Сделай, братишка, снайпер, давай. Ой, қазір артынан келіп атады. Тан та да дан тан та да дан та да дан деген музыка қойып жатыр. Карантин дейсің ғой. Тан тарадан тан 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 деп төрт негр алып кетіп қалса. Айырасың, родной, давай. Давай, давай, давай. Делай. Хорош. Хорош. Аптечка қолдану қажет болды. Атса ем, ой, мал. Мал дейді, мал. Негізі нормально ойнады. Мен ештеңе етпейді, нормально. Вообще снайпермен ойнай алмаймын. Бірақ неге алдым? Ойнап көру үшін. АВМ бар. АВМ факторды алмай ақ қоймадың ба? Далаға шығып тұр онда. Сөйтіп атасы. Негізі осы сенің басың жақсы дейді. О, жүгірді. О, сорлы. Стена алмаған ба немен? Біз негізі енді үш адамға қарсы ойнап, еще камбек жасап кетсе, аналар позор. Ешкім жоқ. Демек, не демек? В общем, біз өлтіреміз аналарды. Айырамыз, жыртамыз. Менде дальний оружие жоқ. Негізі авен бекер алдым, өйткені ата алмаймын. Басын пермей қалған. Ойбай, құдай сақтасын. Жаман зажимать етеді екен. Енді бір атысып үйреніп алғысы. Мә, жатқызым келді. Тас. Авенмен ата алмаймын. Тас. Оны бағана да айтқам. О, давай. АМГ, АМГ жасайтын музыка болғанда. В общем, достар, сіздермен бірге болған Бакс Кейзет және менің қасымдағы Мәке. Осындай бір түсініксіз видео болды. Ренжімеңіздер. Келесіде нормальный видео саламын. Өйткені менің қасымда Мәке болды.